Қазақстан, Шығыс Қазақстан тумасымын мен, Өскемен қаласының. Негізі Алматы қаласында тұрамын қазіргі кезде. Өзім зейнеткермін, үш баламның анасымын, тоғыз немерем бар. Осы сетевой MLM бизнесте 25 жыл болды жұмыс жасағаныма. Аллаға сансыз шүкіршілік етемін, Аллаға ризашылығым шексіз. Осындай маған сетевой бизнесқа жол көрсетіп, осыдан 25 жыл бұрын өзім қиналып жүрген кезімде осы саланы таңдағаныма өзіме ризамын. Бірінші, әрине, Алла, Аллах тағаланың қалауымен. Негізі мамандығым финансист, бірақ Совет үкіметі құлаған кезінде көп адамдар енді, орысша айтқанда, остались не у дел да. Сондықтан өмір сүру қиын, қиын болды. Сөздің шыны керек, үш баламды жеткізуім керек болатын. Сондықтан үкіметке жұмыс жасасам, өзім историямды айта кетейін. Үкіметке жұмыс жасасам, тек айлықтан басқа ешқандай нәтиже көрмеймін. Сондықтан осы сетевой бизнеспен танысып, бүгінгі күні үлкен дәрежеге жетіп жатырмын. Сіздердің алдарыңызда тұрғаным, 1,5 жылдың ішінде жеткен жетістігім осы Данделайн компаниясын, енді Аллах тағаланың қалауымен осы компания маған үлкен үлкен мүмкіншілік берді. Біріншіден, Аллаға сансыз шүкіршілік етемін. Екіншіден, Явер Мусаевич, осы компанияны құрған Явер Мусаевичқа, Олег Владимирович Чабанец, алғысым шексіз. Үшіншіден, өзімнің сүйікті наставнигім Аманай мырзаға алғысым шексіз. Негізі осы компанияға келгеніме 1,5 жыл болды. Июльдің 10-ынан бастап жұмыс жасай бастадым. Қазіргі күнде жетіп жатқан дәрежем амбассадор статусындамын. Келесі статус — президентский статус. 5 айдың ішінде компанияға кіргеннен кейін, 5 айдан кейін автокөлігімді алдым. Компанияның керемет сыйлығы. 7 ай дегенде квартирный бонус алдым. Осы сентябрь айында амбассадорский бонус және алдым. Сіздерге менің жетістігім жұмысты болсын. Әрине, жаңа Аманай мырза айтып кетті еді ғой, жалғыз адамның үні шықпас деп, жаяудың шаңы шықпас. Осыны менің осындай жетіп жатқан осындай дәрежем ол сіздердің арқаларыңыз, өзімнің командамның арқасы, менің лидерларымның арқасы. Бүгін, міне, мен жалғыз келіп жатқам жоқ. Сіздердің алдарыңызға өзімнің керемет наставнигім Аманай мырза, өзімнің екі кереметтей қанатым, өзімнің тікелей шақырған адамдарым, амбассадор статусындағы Гүлбарам ханым, Сабира ханым, осы сіздің қала, сіздердің келіп жатыр. Айып етпеңіз, мен вообще я русскоязычная, шамалы орысшам жетіңкіремей тұр. Және де өзімнің командамның тағы бір керемет лидері Гүлмира ханым келіп жатыр. Сіздерге де негізі өзімнің 11 личнигім бар. 11 личнигімнің Алтауы ғана жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде үшеуі, екеуі амбассадор, екі консулым бар, бір супер директор и бір мастерім бар. Аллаға сонша шүкір. Айта кетейін дегенім, негізі зейнеткер болып, менің зейнетақым осы Шымкентке келіп кетуіме ғана жарайтын еді. Біздер міне 1,5 жылдың ішінде бармаған жеріміз жоқ, демалып жүрміз. Компанияның берген апта сайын, 2 апта сайын айлығымызды алып отырмыз. Аллаға шүкір, миллиондап алып отырмыз. Сіздерге жұмысты болсын. Бүгін сіздердің алдарыңызға келіп отырған себебіміз сіздердің алдарыңызға келіп, өзімізді көрсетейік. Біздер де сіздерден еш жеріміз артық емес, біздер де сіздер сияқтымыз. Жаңа Күләш ханым айтып кеткендей, екі аяғымыз, екі қолымыз бар, сіздер сияқтымыз. Бірақ айтады ғой, өте үлкен сенім керек. Сіз осы компанияға келгеннен кейін үлкен сеніммен келуіңіз керек. Және де бізде, біздің қолымызда осындай керемет өнімдеріміз бар. Жаңа Ұлбала ханыммен, кешіресіз, екі Күләйім ханым, екеулері өте керемет. Мен өзім сондай сүйсініп тыңдадым осы кісілердің. Енді бұл кісілер маман, енді дәрігер. Біздер дәрігер емеспіз, бізге сенбеуі мүмкін. Мына кісілердің айтып бергені өте керемет ақпарат берді сіздерге, қалай отыруға болады, как можно сидеть, имея в руках вот такой бомбический продукт. Біздің компанияның миссиясы не үшін осынша үлкен жетістікке жетіп жатырмыз? Өйткені біздің қолымызда жаңағыдай керемет өніміміз бар. Кто желает добра, наша компания пришла с огромной миссией оздоровления нации. Поэтому произошел такой огромный взрыв в компании в целом. Более 300 320 тысяч партнеров за год работы. Из них маркетинг керемет статус. Қазір мен сіздерге статистикасын айтып берейін. 19 мыңдай менеджер бар біздің компанияда, 8,5 мың наставник, 3200 мастер, 1000-нан астам советник бар, 1000-нан астам адам өздерінің айфондарын алды. Және де 330 адам супер директор, 330 адам саяхатқа барып келді, екі адам болып, компанияның тарабынан. Және де бір үш, так, 110 супер директор, 110 адам супер директор статусын жауып, оның ішінен 58 адам машина алып отыр бір жылдың ішінде. Бұл болмаған оқиға. Мен осы сетевой саласында жүргеніме 25 жыл болды. Енді расымен де осындай дәрежеге бірде бір компания жеткізіп көрмеген. Мен өзім, я занимала и лидирующие позиции в других компаниях, но таких результатов я нигде не видела. На сегодняшний день я очень счастлива тому, что действительно Всевышний мне дал такую возможность работать в такой замечательной компании. Нет сравнений, нет равных нашей компании на сегодняшний день. Поэтому призываю всех, работайте. На сегодняшний день уже 14 консулов. Майра Керимтаевна — это вот крайний человек, которая получила статус, он закрыла статус консула. Давайте очень сильно поаплодируем ей. Это эталон, это пример для нас, для всех. Майра Керимтаевна біздің действительно легендаға айналып кетті ғой. Бүткіл компанияда бәрі осы кісіге, тіл көзден сақтасын, осы кісіге таң қалып, пример алып отыр. Это для нас, для всех пример. Я видела, как она работает. Қолы сынғанша жүрді ғой, сынық қолмен, с протезом она ездила по регионам. Здесь сидят многие молодые люди, которые, подписавшись, просто сидят, не хотят шевелиться. Это разве для вас не пример? Мой пример для вас разве не пример? Мне 65. 15, можно сказать, да? 65. Но на сегодняшний день я имею все возможности. Я приобрела три недвижимости. Компания мне подарила одну недвижимость, один автомобиль. Я приобрела две недвижимости на заработанные деньги в компании. Я приобрела два земельных участка. Это разве не пример? Я пенсионер такой же, как вы. Понимаете? Просто не надо сидеть. Отырмаңыз. Компания мүмкіншілік беріп жатыр. Сондықтан отырмай, мына бүгін неше адам, 600 адам жиналған шығар. Қаншама Аманай мырза қаншама мотивация беріп кетті. Ертең Аманай мырзаның керемет сабағына қатысуыңызға шақырамын мен сіздерді. Аманай мырзаның историясын негізі мен беске білемін. Екеуміз 5-6 жылдан бері бірге жүрміз. Бұл кісі енді действительно тоже легенда сетевого бизнеса. Он бәрін ертең өзі айтып беретін шығар. Енді сіздердің уақыттарыңызды алмай ақ қояйын. Сіздерге тілейтінім зор денсаулық, бақыт тілеймін. Осы Dandelion компаниямызда үлкен үлкен дәрежеге жете беріңіздер. Біздің қатарымызға қосылыңыздар. Жаңағы айтып кеттім ғой, 14 консулов, да? 9 амбассадоров, 9 амбассадоров и 2 президента. Консулдың ішінен 9 адам подтвердили, 9 человек подтвердили статус консула, получили квартиру. Все. Сәттілік тілеймін сіздерге. Көп көп рахмет.